Assalomu alaykum, hurmatli qazaq eli. Jalpı aytatın, sizlerin aldığınızda basım diyeyim. Köp-köp sizge rahmet sizlerge. Osı meni qoldap, balam üçün mağan atsalısıp, qol üçün berip jatsızlar. Qazirgi kezde men osı DVD-dan Almaty oblısı Qonayıp qalasından DVD-dan keldim. O jerde is оң жағынан қаралып жатыр. Және де бізге адвокаттар келіп көмектесіп жатыр. Салтанаттың марқұм болған Салтанаттың ағасының көмегі бар. Ол кісіге де ерекше рахмет, көп-көп алғысым шексіз. Кейбір өтінішім бар халқым. Ешқандай митингіге, қан төгіске болмасын. Мен бар жерде олар бір шоғырлаған адамдар кеп, сол моментті мен дұшпандарым пайдалануы мүмкін. Көтеріліс жасап, чтоб ертеңгі күні мені аяқтан шалу үшін, бауырыма қастандық жасау үшін, сол себепті халқым өтініп сұраймын. Ешқандай көтеріліс ештеңеміз, тек мен өзімнің нем, қағидам, өзімнің ұстанымым, тек заң аясында ғана дұрыс шешім шыққанын қалаймын, әділ шешім болып, артық ештеңе сұрамаймын халқым. Шындығы керек, қандай да ақпараттар болып жатса, мен өзім тікелей өзім ғана бөлсем, ешкімге сеніп, видео монтажға, аудио записке, суреттерге, фотоларға сенбеңіздер. Өзіме және де ақылы түрде адвокат жалдауыма тура келеді. Кейін отбасыма неге десеңіз, отбасыма өзімнен қорқпаймын мен. Кім келсе де, қандай жағдайда болсын, мен сөйлесе аламын, өз басыма жауап бере аламын. Ал отбасымның жеке қауіпсіздігі үшін сол уайымдататын мен болғаны. Мені бірнеше рет қорқытулар болды, алып кетулер болды. Телефонмен де заңгеріміз, телевидениядан келдік, адвокатпыз деп бірге жұмыс ұжымдас едік, бірге оқып едік. Ақтөбе қаласында Марат Оспанов академиясында оқып едік бірге деп келіп алдап үйдегілерді, мені далаға шақырып алып осылай қорқытылып болғаны рас. Болашақта айтатыным, менің өтініп сұрайтын халқымнан ешқандай қан төгілмесін. Ашық сот болуын талап етем. Ашық сот болса, халық өз оң шешімін табады деп ойлаймын. Халқыма көп-көп рахмет айтамын. Ешқандай арандатушылыққа түспеңіздерші, өтініш. Аналар жыламасын, балалардың қаны төгілмесін, менің өтініп сұрайтыным. Бауырларым, жігіттер, арандамайықшы, алданып қалмайық. Сол менің сұрайтыным, өтінішім. Жоғарда ағаларда қазір заң аясында қолға алып, қарап жатыр. Ертең Астанадан Ішкі істер министрлігінен адам келеді деген маған айтылды. Сол айтатын, өтініп сұрайтын, ешқандай митингі болмасын, араңдап қалып жүрмейік, ешкімге ермеңіздер. Мен сұрайтыным, ешқандай видео монтажға сенбеңіздер. Болашақта қандай да ақпарат болып жатса, қандай да өзгерістер болып жатса, мен өзім шығып бөлісемін. Мен бұл жерге шығуым, сөйлеуім тек балам үшін. Менің балам өлді. Енді мен ол баламның ғана, жалғыз баламның ғана жағдай емес, басқа балалардың да болашағы жақсы болсын деп мен соны тілеймін халқым. Осы менің ниетім де арманым да осы.